тікелей эфирде жаңалықтар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өмірбаян және жасампаз идеялары. Осындай тақырыппен Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларына семинар-тренинг болды. Шараға қатысушылар тұңғыш президенттің тұлғалық қалыптасуы кезеңдері туралы біраз мағлұмат алды. Елбасы кітапханасының ғылыми қызметкерлері өткізген шарада оқушылар алдымен элективті курсқа қатысты. Элективті курс балалардың әртүрлі танымдық қызығушылығын қанағаттандыратын оқу жоспарының жаңа элементі деуге болады. Қызықты дәріс барысында елбасының 16 жасында жас натуралистер ұйымына мүше болғандығы, өндіріс озаттарымен бірге космонавт Валерий Быковскийдің қолынан алған комсомол төсбелгісін алғаны, Хельсинки қаласында өткен бүкіләлемдік жастар мен студенттер фестиваліне қатысқандығы туралы тың деректер айтылды. Тұңғыш президенттің ел басқарудағы сындарлы саясаты мен ел тарихы үшін маңызды жолдауларда оқушылар назарына ұсынылды. Мұнан соң кітапхана қызметкерлері көшбасшылық қабілеттерді дамыту бағытында тренингтік дәріс өткізді. Үздіксіз жүйелі түрде ғылыми іздестіру зерттеу жұмыстары жүргізілген болатын. Сол зерттеу жұмыстары нәтижесінде елбасының сыныптастарымен, замандастарымен, оқысының курстастарымен кездесіп, сонау Алматы қаласының Үшқоңырында, қаскелеңде болып, көп деген құнды деректер, бұрыннан көпшілікке беймәлім болып келген мәліметтер жинастырған болатынбыз. Мақсатымыз жалпы Қазақстан тарихында, қазақ тарихында өнегелі болған тұлғалардан жастарға үлгі беру. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бұл Қазақстан Республикасының тарихында ойып тұрып орын алатын тұлғалардың бірі. Ол кісі өзінің өмірлік жолын біздің елімізбен байланыстыра білді. Оның әрбір қабылдаған шешімі біздің халқымыз үшін, халқымыздың болашағы үшін өте үлкен маңызы зор. Және осындай шешімдердің бірі 1992 жылғы Лиссабон хаттамасына қол қоюы, әлемдегі бейбітшілікті сақтау үшін ядролық қарудан бас тартуы.